Қайырлы күн, басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурдо аудармашы Самал Жантемір. Грузия астанасы Тбилисиде су тасқыны құрбандарының саны 11 адамға жетті. Табиғи апат түнде толассыз жауған нөсердің салдарынан туындап отыр. Тұрғын үйлер мен ғимараттар топан су астында қалған. Қазір шаһардың бірнеше ауданында құтқару операциялары жүріп жатыр. Алдын ала ақпарат бойынша табиғи апат салдарынан 20 адам зардап шексе, 40 отбасы баспанасыз қалған. Ел премьер-министрінің жарлығы бойынша су тасқыны салдарын жойып, жапа шеккендерге көмек көрсететін арнайы топ құрылды. Жағдайымыз өте қиын. Көмек көрсететін арнайы штаб құрдық. Оған барлық ведомство өкілдері кірді. Зардап шеккендердің түгеліне көмек көрсетіледі. Үкімет төтенше тәртіпте қызмет етуде. Жаңбырдың кесірінен жол инфрақұрылымы мен коммуникацияларға да қатты зақым келген. Апатты аймаққа жақын орналасқан үйлердің тұрғындары сусыз әрі жарықсыз отыруға мәжбүр. Оның үстіне ағысы күшті су қалалық хайуанаттар бағын шайып әкеткен. Салдарынан жолбарыс, арыстан, қасқыр мен су сиырлар сыртқа қашып кетіпті. Торлары бақтың төменгі аймағында орналасқан жануарлардың бір бөлігі қырылып қалған. Қазір шаһар көшелерінде бейсауат жүрген жыртқыш аңдарды іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал хайуанаттар бағы полициямен қоршауға алынған. Ақшта тәртіп сақшылары полиция басқармасының алдында оқ жаудырған ер адамды атып өлтірді. Оқ соққыға Даллас қаласында болған. Шағын автобуспен жүйткіп келген күдікті полиция көліктерін қағып соғып оқ жаудыра бастайды. Дереу үзін суытпақ болған ол темір тұлпарының ішінде жарылғыш зат барын және оны іске қосатынын айтып қоқан лоқы жасаған. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше қаскөйдің ешбір лаңкестік ұйыммен байланысы болмаған. Бұқаралық ақпарат құралдары ер адамның бұдан бұрын ата-аналық құқығынан айырылғанын хабарлайды. Алдын ала ақпарат бойынша күдікті бұл адамға дәл осы жайт итермелесе керек. Италияның Вентимилия қаласында Франция аумағына өте алмай әуре сарсанға түскен 150-ге жуық мигрант наразылық шарасын өткізді. Заңсыз келімсектер жолын екі тәуліктен бері полицейлер бөгеп тұр. Дені солтүстік Африка мемлекеттерінен алып келген босқындар Франция арқылы кері құрлықтың басқа елдеріне өтіп саяси баспана табудан дәмелі. Бүгінде Қызыл Крест екі ел шекарасында мигранттар үшін шатырлық қалашық ашып тамақпен қамтамасыз етіп жатыр. Алайда ер адамдар астан бас тартып аштық жариялап отыр. Айта кетейік, соңғы аптада Францияның құқық қорғаушылары Италиядан заңсыз келген 1439 мигрантты қолға түсірген. Олардың басым бөлігі көрші елге кері қайтарылды. Біз мигранттарды осында орналастырдық. Олар ресми түрде саяси баспана ала алмаған. Оның үстіне босқындарға транзитті деген жаңа мәртебе беріліп отыр. Яғни заң жүзінде олар жоқ деп есептеледі. Қалай дегенмен мигранттар сізбен біз секілді адам ғой. Сондықтан біз көмегімізді аяп қалмай, барынша жәрдемдесуге тырысып жатырмыз. Ел жаңалықтары. Шығыс Қазақстан облысында бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының шапағатын 400-ге жуық кәсіпорын көріп отыр. Биыл мамыр айынан бері бағдарламаға бірқатар өзгерістер енгізілген. Осылайша өсін дөңгелетуге ниет танытқандардың саны жылдан жылға артып келеді. Солардың бірі өскемендік Қанат Ақшалов. Ол мемлекеттік бағдарламаның көмегімен нан тоқаш өнімдерін дайындайтын кәсіпорын ашты. Жас кәсіпкер нарықтық бәсекелестікке қалай төтеп беріп келеді? Жетістікке жетудің жолдары қандай? Әріптесім Зәуре Эльдарт қыз әңгімелейді. Ас атасын дайындайтын бұл кәсіпорын жұмысты 2008 жылы бастаған. Алғашында шағын цех ретінде құрылған өндіріс орнының басшысы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 7 жылға 180 миллион теңге несие алған. Қаражат түгелдей өнеркәсіпті озық технологиямен жабдықтауға жұмсалыпты. Мемлекеттің де қазір біздің Қазақстанның дамып жатқан кезде сондай бір маңызды бір уақытта мемлекет өте уақытында бұл жасап жатқан шаралары жаңағыдай керек болса қаражат жетпей жатса сіз үшін кепілдік береді. Мысалы 50%-ға дейін, 75%-ға дейін сіз үшін кепілдік береді. Мемлекет тарапынан кәсіпкерге көрсетілер көмек мұнымен бітпек емес. Ісін ширатып, бұғанасын бекіткенге дейін шетелден осы саланың білікті мамандары көмекке келеді. Олардың жүріс тұрысы да мемлекеттің мойнында. Солардың бірі Германиядан келген мейман Уиллем Рен. Сіздердің елде жас кәсіпорын аяғынан тік тұрып кету үшін мемлекет бар жағдайды жасаған. Сондықтан мен де өз тарапымнан осы кәсіпорынның жұмысы алға ілгері басқанға дейін барша қолдау көрсетемін.
көптеп жұмыс орындары ашылып жатса, тіптен қуаныштымын. Уилл Әміренің кондитер саласында 30 жылдан астам тәжірибесі бар маман. Ол кәсіпорын жұмысшыларына 18 күн бойы шеберлік сағатын өткізеді. Маман техникамен жұмыс істеу, өнім рецептін дұрыс қолдану әдісіне дейін үйретеді. Бұл кәсіпорында күніне 7-8 тонна ұн өңделеді. Одан 15 мың тонна нан тоқаш өнімдері, 5-6 тонна кондитерлік өнімдер дайындалады. Мәселен, мына кекстің күніне 1000-ға жуық данасы пісіріледі. Салмағы 75 грамм тұратын мына тәтті нан 180 градуста 25 минутта дайын болады. Мұнда нан тоқаш өнімдерінің 65 түрі дайындалады, оның 45-і кондитерлік тауар. Кәсіпорында 120 адам еңбек етеді. Бүгінде кәсіпкерлерге қолдау ретінде бірыңғай бағдарлама бойынша қаржылай көмек беріледі. Мәселен, жас кәсіпкердің 15%-дай қаражаты болса, аталған бағдарлама мен қалған қаражаттың 85%-ы кепілдікпен беріледі. Демек, мұндай мемлекеттік қолдауды пайдаланып, кәсібіне нәсіп тапқысы келетіндердің саны артады. Бұл отандық өндірістің өрістеуіне едәуір көмек. Зәуре Алдарқызы, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен. Қостанай облысында экотуризмді дамыту қолға алынбақ. Жергілікті Наурызым қорығына алуан түрлі өсімдік әлемімен ерекшеленеді. Байырғы қалпында сақталған табиғат алабында сирек кездесетін аң құстар да аз емес. Алайда әсемдігі әдемі әсерге бөлейтін тамаша табиғатты жалпақ жұртқа танытып, жарнамалау жағы әлі де ақсап тұр. Наурызым қорығы орманды, далалы, батпақты, құмды ландшафтардың үйлесім тапқан керемет бір үлгісі. Жалпы аумағы 191381 гектар. Көне қорық аумағында өсімдіктің 700-ге жуық түрі бар. Құстардың 280 түрі мекендейді. Оның 23-ы халықаралық қызыл кітапқа енген. Бүркіт, ақсұңқар, қарақұс, дала қырандары сияқты жыртқыш құстардың топтасқан, тығыз орналасқан жері осы Наурызым. Бірегей табиғи кешен зерттеуші ғалымдар үшін таптырмас құнды қазына. Бұл жердің кереметтігі сонда. Кәдімгі қарағай мен шөлді аймақтарда өсетін жиде ағашы қатар тұр. Жерорта теңізі мен Тұран жазығының флора үлгілерін тек Наурызым қорығында кездестіресің. Мұнда қызыл кітапқа енген қызғалдақтың үш түрі бар. Оның ішінде шренка гүлі басқа еш жерде өспейді. Наурызым қорығы ЮНЕСКО тізіміне еніп, ерекше қорғауға алынған. Жабайы табиғатқа жақын жандар үшін бұл нағыз жер жәннаты. Қызығушылық жоқ емес, бар. Тек туристік сапарды ұйымдастыру жағы әлі дұрыс жолға қойылмаған. Қорық қызметкерлері қызықты, көрікті деген тұстарын апаратын 6 бағытты анықтап қойыпты. Соның бірімен бізде жүріп өттік. Орман алқабының мына бір түсі экологиялық дәліз деп аталады. Бұл жердің бір ерекшелігі терек, қайың ағаштары аралас өскен. Ұзындықтары 30-40 метрге дейін жетеді. Және олардың ұштары күмбес іспеттес бір-бірімен байланысып жатыр. Очень большая перспектива развития внутреннего туризма. Мұнда экологиялық туризмді дамытудың болашағы зор. Биылғы 5 айдың ішінде бізге 600-ге жуық адам келді. Жақында Аризона университетінің Венгрия ұлттық паркінің ғалымдары болып қайтты. Жол бойына қонақ күтетін 3 үй салдық. Жусанды бетегелі ақселеулі дала қайыңды теректі тоғайларға жалғасады. Одан кейін қарағайлы орман басталады. Екі адамның құшағы жетпейтін мына ағашқа 160 жыл. Осы маңда еркін жайылған елікті, қалықтап шыққан дала қыранын байқадық. Келген адамдарға көрсететін мұндай қызықтарымыз жетеді дейді мемлекеттік инспектор Рақан Бекенов. Біздің осы Наурызым қорығына осы көктем кездерінде, күз кездерінде мынау бұрында болмаған, кездеспеген небір құстардың осы жерден ұшып өтіп, осы біздің кіші ақсуат, үлкен ақсуат көлдерінде кездесетін құстар, мысалы ақтырна дейміз, бүкіл дүние жүзіндегі қызыл кітапқа енген, сосын осы фламинго құсы да бізге осы жиі кездесіп тұрады. Ішкі туризмді дамыту мәселесін талқылаған мәжілісте сала мамандары Наурызым қорығының көрікті жерлерін кеңінен насихаттау қажеттігін айтты. Бұл бағытта жұмыс істейтін туристік фирмалар анықталып, келісім шарттар жасалып, табиғат аясында күндік сапар бағасы қымбат емес. Шілде айында туристердің алғашқы легі келеді деп күтілуде. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, 24 кезет, Қостанай облысы. Атың шықпаса жер өрте. Ұлыбританияда қарттар ең егде жаста отау тігіп әлемдік рекорд орнатты. 103 жастағы Джордж Кирби мен 92 жастағы Дорин Лакидің бір шаңырақ астында тұрып келе жатқанына 27 жыл болыпты. Алайда балалары өтініп сұрап қоймаған соң, жұлдызы жарасқан жұп некесін заңды түрде тіркеуді ұйғарған. Айта кетейік, романтик күйеу жігіт қалыңдыққа үйлену туралы ұсынысты әулие Валентин күнінде жасаған екен.
Дорин енді біздің отбасымыздың бір мүшесіне айналды. Меніңше бұл дұрыс шешім. Өйткені ол әкемнен 11 жас кіші. Ойда жоқта оған бір жағдай бола қалса, біз Доринді өз қамқорлығымызға аламыз. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздың астамаңыздар.